Балалар, бүгін өтетін сабақтың тақырыбымыз ағашты механикалық өңдеу барысындағы жұмысты ұйымдастыру. Бүгінгі кез келген заттың барлығы, мысалға мебельдер сияқты заттардың барлығы ағаштан жасалады. Бұл бұйымдардың ағаштан жасалу әрбір механикасы әртүрлі. Мысалға, егер де мебель алатын болса, осы шкафтардың өзінің ішінде бірге мебельге қағаз береді. Бұл қағазды техникалық құжаттар дейміз. Техникалық құжаттың ішінде сызбасы болады. Яғни шкафта қалай құрастыратын жөнінде және неше манағы қандай ағаштары бар, неше полкасы бар, неше есігі бар екені жөнінде мәлімет жазылған қағаздар береді. Осы мәліметтерге қарай отырып манағы шкафтың оң жағынан қарағанда, сол жағынан қарағанда және үстінен қарағандағы көрінісі бірге сызылады. Осы сызбаға қарай отырып шкафтың қалай құрылатынын біздер білеміз. Ал егер мына шкафтың өзі мына қағаздың бетіне сыймайтын болғаннан кейін оларды өлшем арқылы не істейміз, яғни сызамыз, оны үлкейту және кішірейту өлшемдері арқылы сызамыз. Оны жүгіртеміз, масштаб жүгіртеміз. Масштаб жүгіртеміз. Мысалға жаңағы оң жағынан, сол жағынан көрініс деп айттырғаным, мысалға мына затты алатын болса, осы заттың алдынан қарағандағы бейнесі 4 бұрыш болатын болса, жанынан қарағандағы, яғни бейнесі одан жіңішке болар, яғни жіңішке, бірақ ұзындығы дәл сол жоғарындағы полоспен бірдей бар. Ал мына жақ бөлігі, яғни жанынан сол жақ бөлігіне қараған уақытта дәл сондай жіңішке полос бар. Яғни бұл заттың бірнеше жағынан, оң жағына және сол жағына және үстіңгі жағына қарағандағы көрінісі деп айтамыз. Жаңадан бергі мен сіздерге сызбалар деп айтпадым. Сол сызбаларды мына жерде миллиметрлік қағаз деген ертең сіздер 10-шы сыныпқа барған уақытта графика және жобалау пәні бойынша мынау миллиметрлік қағаз деп аталады. Сол миллиметрлік қағазды расыласыздар. Сонымен қатар міне сіздерге қатты тығыз қағаздар болады, бұл пішімдер айтамыз. Сол пішімдерге сіздерге жоғарғы сыныптардан сызған сызбаларын әкеліп көрсеттім. Бұл сызбаларды жазуларды бізде қаріптер деп айтамыз. Сол қаріптермен бірге сызбаларды мынандай қылып сызамыз. Мына жағындағы сызбаны негізгі жазу деп айтамыз. Яғни мына ашық алаңға, яғни сызатын кеңістікке біздер сызбамызды орындаймыз. Осындай жұмыстарда алдағы уақытта жүргіземіз. Енді сіздерге қазір кітаптарыңызды ашыңыздар, мен сіздерге жеке жұмыс беремін, сол бойынша жеке жұмыстарымызды орындаймыз. Ағаш жонуға байланысты тапсырмалар бар, сол тапсырмаларды қазір орындайық. Қандай? Олар балға, балға,
Женя. Женя, жұлуға маған қалды. Сүргі. Сүргі. Ара. Ара. Бұлар неше пайдаланады? Адам қайды. Балғаны. Балғаны. Шегермен, шегерін қарау үшін. Араны ағашта да кешу үшін. Сүргіні. Сүргіні ағаштан қайдың түнлерін алып. Текстеу. Текстеу үшін. Жақсы, рахмет, отырамын. Оқушылар, келесі жұмысымыз сіздерге жұптық жұмыс. Осы жұптық жұмысты қазір отырып, әрқайсымыз екеуден біріге отырып, орындаймыз. Натасуманы отырып, орындайық. Дәптерлеріне жазылып доғада олып, ауызша біле отырғандарым, бұл қауіпсіздік ережесіне берілген тапсырма, сондықтан дәптерлеріне жазып орындауға да болады, тездетіп, өздерін оқығандары бойынша орындауға да болады. Балалар жаңаға берілген тапсырма бойынша, жұптық жұмыс бойынша тапсырмамызды орындайық. Қайып тұндайын. Қауіпсіздік ережесі берілген, сол ережеге жауаптан жұсыран болсын ғой. Ағашты жұмылға арналған тоқырды мектепте жұмыс істеу кезінде жұмыс алдында қандай қауіпсіздік ережені орындалады. Біріншіден арнайы қауіпсіздік киімін кию керек, ал екіншіден құрал саймандардың тексеру керек. Және де жерге тұйықталу сырмының сенімділігіне тексеру керек. Келесі сұрақ. Жұмысқа арналған тоқырлы көлікте жұмыс істеген жұмысты кезде жұмыс қолында қандай қауіпсіздік ережесі орындалады. Біріншіден білдекті қолданғаннан кейін оны өшіру керек, және де қалдықтарда қалған арнайы шөптімен немесе шөптімен алу керек. Және де оны үрге болмайды. Өйткені ол аппараттардың бәрі топқа қосылып тұрады. Сондықтан жұмыстың соңында барлығын аяқтап тазалап кету керек. Жақсы отырамыз. Ал енді келесі топ. Дайымыз ба? Біртекте жұмыс істеп кезінде қандай қауіпсіздік ережесі орындалады? Жұмысты білдік білген қажетті айналымның кейдігіне кейін бастау керек. Сосын дайын жаман өнерді жұлқымай, тұрқалықты үздіксіз әрекет арқылы орындау керек. Және де қалған мәнәрі тастамауы керек, және де қараусыз қалдығы болмай. Иә. Неге қараусыз қалдығы болмай? Өйткені ол электр тоғымен байланысты. Дұрыс. Өйткені электр тоғымен байланысты бар. Жақсы отырамын. Ол тапсырма, келесі тапсырмамыз топтық жұмыс. Топтық жұмыста бір топта оқушылар жұмылар жұмыс жасаймыз. Бірінші топқа оқтаудың сызбасын салу. Бұл оқтаудың сызбасын салу үшін міне оқтау беріп тұр. Осы оқтаудың ұзындығын өлшейміз, диаметрін өлшейміз, сол бойынша сызбасын саласыңдар. Міне ақ қағазға. Екінші топқа сіздерге материалдар беріледі, сол материалдар жөнінде жазамыз. Мына бөлікке дәптерге сол бойынша мына материалдарды ажыратып, қайсысы қажеттігін көрсетеміз. Тоқтатамын.
тоқымда бірінші, сосын, қайсы қажетті, қайсы қажетті емес, сол жүйінде сәлеген. Жақсы қатысыңыздар.
Тамыр мен Елнұр жақсы қатысты, Асылбек жақсы қатысты. Берем кішкене бір сұраққа жауап берді де үндемей отыр. Жерде Азамат жақсы қатынасты. Жақсы балалар, осымен сабақ аяқталды. Сау болыңыз.